Ассалаумағалейкум. Влог 2. Тағы да, опа, Демежанмен бірге Алмарасанға термальный источникке суға түсуге бара жатырмыз. Сәттілік, кеттік. Jamal and Ganja. А, бітпейтін тастар, бітпейтін бастар. Сен тиіспейтін зат бар. Ешкім, чш, ешкімге айтпа. Оставь там это. А где твой план, что все это заработало? Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Мен тым кеттім арықтап, жоқ, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь. Өзіңді Ван Даммын деп қалдың ба? Чекни глаза, в кармане пятка и 5К, тоқта. Не керегін бәрі білет, бәрі білет, ешкім істемейді. Ей, достым, қалай жағдай? Сұр түсті өмірдің тіршілігі сені шаршатты ма? Жұрттың блогер балдары Турцияда қыдырып жүр, біреу анда, біреу Дубайда. Сен болсаң үйде. Еш мойыма, қажыма саған однозначно. Тауға шығу керек, қыдыру керек, ел көру керек, жер көру керек. Сондай бір жерлердің бірі Алматының бөктерінде орналасқан Алма Арасан тауы. Міне, осындай өзінен ағып жатқан мұздай суға түсіп келіп, мына бір бөшкелерде толып жатқан жылы суға түсуге болады. Шешінетін орын. Иә. Так, су өте керемет жылы. Судың биологиялық құрамы бойынша не деп айтайын? Радон, да? Сероводород. Сероводород дейді. Сероводород. Кремний. Кремний вон песка валом. Кремний бар, водород, фтор, осындай биологиялық компоненттер бар. Пайдалы теріге. Сосын этот Turn your magic on. To me, she'd say everything you want to dream away. We are legends. Қаладағыдай бұл жақта да апгрейд еткен. So she told Жаңағыдай me. контейнерлер, долбовичкілер Turn қойған. your magic on. To me, she'd Кофе. say everything you want Келіп, to dream суға түсіп, қайтарда кофе ішіп қайтсаңдар болады. Кофенің бағасы қаладағыдай болу керек. 500. Так, екінші влог. Бүгін Алмарасанға суға түсуге келдік. Сероводород деп аталатын. В общем, президентский парктен 28 маршрутпен келесіңдер. 80 теңге. Потом соңғы конечный остановкадан түскеннен кейін 4 километр жаяу. 4 километр жаяу. 4 километрді енді былай қарасақ, ол 10 круг та стадионда. Ол саған ғой. Иә, бір сағатта, бір жарым, бір сағатта шығуға болады, егер тоқтамай жүріп отырсаң, еш қиындығы жоқ. Содан кейін экопост 477 теңге. Ол міндетті түрде төлеу керек. Каспиймен төлеп қойсаңдар, ыңғайлы болады. Иә. Прям экопостқа. Сөйтіп келіп, осындай әдемі, керемет, денсаулыққа пайдалы суға түсіп кетсеңіздер болады. Жылы киіну үшін, жылы киіну керек, а то судан шығып қалсаң, Халат сатып алыңдар дейсің ғой. Халат сатып алыңдар. Жалпы келіп суға түспесе де, жалпы мына видқа қарап кетуге тұрарлық. 211 деген маршрутпен келсеңіздер болады, бірақ бұның бағасы 300 теңге. Балуан Шолақтан 300. Наличный емес, оңай аударып жібересің ғой 400 теңгені. 300 теңгені. Экопостың қанша дүние? 477. Бұл кетпейсіңіз ба, ақшасыз өтіп кетесіз. Неше сағат, неше жерде жүресіз? Постоянно жүреміз, жұма, сенбі, жексенбі. To me, she'd say А, 300 теңгемен экопосттан өте береміз, иә? Спокойно. А, все, жақсы, на заметку. Эй, пару слов туда-сюда сделай, брат. Пару слов туда-сюда. Ходите в горы, здесь хорошо. Э, акебест. Бітті! Кетіңдер! Дым жоқ басқа айтатын! Муға, аппаратура жина, кеттік! Водитель подъехал. Муға, тез! Тоқта.